Сізге басты роль ұсынып жатсам, қанша сұрайсыз менен? Енді Ерболат Мырза шетелден үздік актер атағын алып келді ғой, енді жоғарылаған шығар. Гонорары. Ол үшін сіз дастархан жаясыз, тамаққа шақырасыз. Сонымен екеуміз жеке отырып сөйлесеміз. Сіз жылайсыз, мен де жылаймын. Жылаймыз. Өлік өсір болатынан бәрі. Содан кейін барып бір мәмілеге келеміз. Енді ол баға әртүрлі ғой. Бірақ қырсықпайсыз ба мысалы? Мен сізге, ой, Ерболат Мырза, мен де тек қана... Мен мысалға тегін түскен, тегін де түсем. Да? Тегін де түсем. Кеше ғана мысалға Махамбет деген бала бар ғой, мен балам ойнаған. Иә. Сол бала студенттік жұмысын түсірді, мен тегін барып түсіп келдім соның фильміне. Маған да түсіңізші. Ерболат Мырза, қазіргі заманда деген тегін түсу деген жоқ. Бұл жерде бұл кісі ақ көңіл, ана жылағанға тез беріліп тұр ғой, содан кейін айтты ғой, енді жылаймыз. Шапан берді ғой Махамбет. Махамбет шапан берді ма? Балам деп нетіп жүрміз ғой, одан кейін оған қолдап жатырсыз ғой енді Махамбетті. Иә, содан кейін түсіп берді. Біреуге арзанға түсеміз, біреуге қымбатқа түсеміз, біреуге вообще сұмдық бағаға түсеміз. А неге вот сол бағаңыз өседі? Әркімге әрқалай айтасыз. Әркімге әрқалай болған кезде кейбіреулер ол енді продюсерге де байланысты шығар. Бір продюсер келеді айтады, сұраған бағаңызды беремін дейді. Мысалға менде біраз жобалар болды. Бір сменаға қанша аласыз? Құпия болмаса. Ең қымбат бағасын айта салыңызшы. Ең қымбат бағасы ма? Бір смена 2000 доллар. 2000 доллар. Уа! Бізде сіздің деңгейіңізге жетейікші. Құдай қаласа. Қандай жақсы. Сындықты айтпайсыз ба Ерболат аға? Ең қымбаты бұл. Ең қымбат болған мен өзімде. Ито бірақ рет, е? Иә, жоқ, екі рет. Мынау мен бағам сындырады мені. Ерболат аға, жаңа ғана Айсуна айтып өтті, көрерменге түсінікті болу үшін ерекше асынсыз байта кетейік. Ерболат ағамыз отандық бақыт фильміндегі рөлі үшін Испаниядағы өткен халықаралық байқауда ең үздік ер адам рөліне ие болды. Ресми құттықтасақ болады. Күшті. Және сол фильмнен кішкене ғана үзінді көрсетейікші. Я никому кроме моей дочери не нужен. Переживайте. Ну все, все. Все хорошо. Люди скажут, сама начальник. А на кого брат ее похож? Перестань. Не перестану. Ты мне рот не затыкай. Зачем ты меня так мучаешь? Зачем ты меня мучаешь, а? Никто не верит, что я не виноват. Все винят меня. Бізде мынандай бар. Маленьких ролей не бывает, маленькие артисты бывают деп. Бізде мұғалімдер сөйтіп үйретті ғой. Иә. Мына біз бірге түсіп жатқан кезде біз ана енді қарап тұрамыз ғой бір-бірімізге. Сонда анау врачтың образын сомдап жатқан кезде біз мына жақтан шегіміз қатып тұрды. Ол жаңағы біз кәдімгідей Ерболат емес, сол жерде врачтар кәдімгі етеді ғой. Анау кетіп бара жатып, ей, анау сен неғып тұрсың, ей, сен слесір. Ей, сен жүйтсеші, ай, дейді ғой. Енді қырылдық ана жерде. Бұның өзінің табиғаты, өзі сондай көп сөйлемейді Ерболат. Действительно, өзінің мамандығын сүйетін, мамандығын сыйлайтын нағыз актер. Қызық ақпарат бар екен сіз жайлы. Мас Күнемнің ролін сізге ұсынған екен. Сол рольді ойнау үшін сіз 15 күн тоқтамай ішкеніңіз рас па? А ол 15 күннің қатысы жоқ жүрге. Ол мынандай ғой ол. Мас Күнемнің ролі болған кезде осы Бақыт фильмі ғой. Бақыт фильміне бізді бекіткеннен кейін бізді ерте Балқаш қаласына алып кетті. Лаура екемізді. Содан жаңағы Асқар Ұзабаев режиссер. Иә. Ол бірінші күні жаңағы қарап отырдық, сөйлестік, әңгімелестік.
Сен айтты, сен түрің шетін адамдарға ұқсамайды деді. Негізі мен арақ ішкен кезде ана бас айналады ғой, ұнамайды маған сол. Асы ішпейсіз ғой. Мен оға дейін ішпейтінмін. Оға дейін. Бақыттан кейін уже кетті. Ал қазір ше? Қазір енді ішпеуге тырысамын. Бақыттың арқа ясызды. Ол бақытқа... Бақыт екін түрсе екен деп жүрсіз ғой. Жо, бақытта солай жаңағы нәрсен жасады да, сөнген маған, ол үшін не істеу керек дедім, ішу керек. Бізде әлі 15 күн ба, сондай уақыт болды алдында, түсірілім алдында. Сол кезде Асқар айтты, давай іш деді. Сол бақыт келінен кейін ішіп үйрендіңіз ғой. А кіммен іштіңіз сонда? Жалғыз өзім. Маған бір өзімнің условиямды қойдым мен шарттарында. Маған жеке үй керек. Гостиница керек емес маған. Оның анандай әдемі, таза квартира керек емес үй. Неге? Демек рөлге ену керек болды, иә? Сезіну керек маған, ана қаланы сезіну керек болды. Аха, сосын. Сонымен жаңа кішкене орташалау қатты сасықта емес мынандай. И мен үйімді бір 3-4 күнде біреу жинап тұрса болды дедім. Образға кіру үшін сол рөлге кіру керек қой. Сол үшін де сондайды көрсетеді. Мысалы, бомж болып ойнау үшін бомждарды зерттейді, көреді, сөйлеседі. Мына қазір енді телевизияны қарап отырып, ойбай, әртістер акасы действительно бұлар шығып шығады екен ғой деп ойлауы мүмкін халық. Бірақ мына жерде енді жаңағыдай образға кіру үшін ол меніңше ол 15 күн ішіп жаңағыдай образға кіру үшін деген ол да дұрыс емес. Меніңше нағыз актер ол ішпей ақ сезеді. Ішімдікке салынбай ақ. Бұл кісіге жағады ғой просто ол. Өз табиғатына жағып тұр ғой. Табиғаты. Қолдау керек болған ғой бұл кісіге. Мынандай нәрседе Қарагөз апай. Ішкісі келген ғой бер болады. Жоқ, мен сізді жақсы көремін, бірақ мынандай нәрсе бар ғой. Мен жақсы көремін. Жерде айтамын, мен оқымаған актермін. Мен академияда оқыған жоқпын. Мысалға мыналар оқыған, сіз оқығасыз. Өзін өз ішіңдеген актерлердің бірі. Иә, тәрбие алғансыздар, сіздер илеуден өткенсіздер. Мен кез келген жерде ойнаған кезде, мысалға мен... Ең бірінші ойнаған кезінде баста, сол кезде... Кез келген... Жоқ, ең бірінші ойнағандарым өтірік ол. Кең, жаңа қазіргі ойнаған кезде мен сезінемін. Мысалға менің әйелім, мысалға Қарагөз апай, сіз менің әйелім десе, мен соған өз өзімді сендіремін. Менің әйелім осы, менің әйелім, мен ана әйелімді ұмытып кетемін кәдімгі. Өзімнің... Қазақстандағы ең үздік актерлерінің бір бестігін ата десе, мен соның ішіне міндет түрде Ерболат ағаны кіргізер едім, өйткені ол кісі... Ол кісі нағыз тума талант, Құдайдан берілген сондай қасиет актер болу. Жақында алған сыйлығыңызбен құттықтаймын. Осы былтыр біз Ерболат ағаға үздік ер адам рөлін берген болатынбыз. Өзіміздің киносыншылар қауымдастығының атынан. Керемет. Жалпы болашағыңыз зор болады деген үміттемін.